Қазақ құлшылығын Құдайға лайық болса екен деп қам жемейді. Тек жұрт қылғанды бізде қылып, жығылып тұрып жүрсек болғаны дейді. Саудегер несиесін жай келгенде, тапқаным осы біттім деп алсаң ал, әйтпесе саған бола жерде мал қазанба дейді оны болушы еді ғой. Құдай тағаланы да дәл сол саудегерде қылам дейді. Тілін жаттықтырып, дінін тазартып, ойланып, үйреніп әлек болмайды. Білгенім осы, енді қартайғанда қайдан үйрен алам дейді. Оқымадың демесе болаттағы, тілімнің келмегенің қайтушы еді дейді. Оның тілі өзге жұрттан бөлекше жаратылып ба?